Мәжілістегі сайлау депутаттарының саны небәрі 98 ғана. Соның 69-ы жаңағы партиялар бойынша өтетін болса, қалған 29 орын бұл бір мандатты округтар бойынша, яғни мажоритарлық сайлау жүйесі бойынша адамдардың өзін өзі ұсынуына мүмкіндік берді. Бұл конституциялық тұрғыдан еліміздегі өте бір жақсы ілгері басқан қадам деп есептеймін. Осындай жағдайда мінекей сол 29-ақ орынға 608 үміткер бүкіл Қазақстан бойынша осы күреске түсіп отыр. Енді бүгін сол 100-ден жүйрік, 1000-нан тұлпар дегенде халық өзінің қалаған тұлғаларын парламенттің мәжілісіне депутаттыққа өткізеді. Осы арқылы біз әділетті және жаңа Қазақстанды құруға жол ашамыз деп ойлаймын.